Ұстаздық еткен жалықпас, үйретуден балаға демекші. Біздер өзіміздің алдымызға келген әрбір үйдің үміті, жас жеткіншектерді білімді, саналы, ұлтын сүйетін тұлға етіп тәрбиелеуге тырысамыз. 27 жылдан бері қарай өзімнің алдыма келген әрбір баланы шәкірт ретінде сүйіп, олардың белін буып, өз ойын сауатты жеткізуге, өз-өзіне сенімді болуға және ойын дәлелді айтуға жетелеймін. Алматыда мектеп оқушылары арасында республикалық шешендік өнер байқауы өтті. 2024 жылы іші алтын сырты күміс республикалық шешендік байқауына барып қатынастық. Оқушым Үмбетқали Бегарс, ол жылы 9 сыныпта оқитын болатын. Бірінші рет шаршы топта сөйлейтін байқаудың қалай өтетінін көрдік. Ол жерде бізде тәжірибе аз еді. Балаға да мен ішінде ол жерде үлкен сынақ алаңы болды деп айта аламыз. Менің балама термеге сөз сөйлеймін термелеп деген тақырып түсті. Ал қазіргі заман оқушыларына ондай тақырыпта сөйлеу әрине қиын. Біздер шаршы топта сөйлейтін ұлттық Абай мектебінің оқушыларының, Семейдің оқушыларының қандай мықты дайындықпен келгендігін байқадық. Жұртқа қарап, өзіміздің қандай жерлерден мүкі кеткендігімізді көрдік. Балам дипломант атанып, бірақ біздерге жүлделі орын бұйырмады. Біздер байқаудан келгеннен кейін енді осы әттеген айдың орнын толтыру үшін өзіміздің авторлық бағдарламамыз жасап, шешендік тану және стиль тақырыбында оқушылармен факультатив жұмыстарын жүргізе бастадық. Ол мектепке апробациядан өтіп, Абай желілік мектептерінің арасында тәжірибе таратуға ұсынылып, оң бағасын алды. Келесі жылы көктемде осы оқушымыз Үмбетқали Бегарс дайындықтың нәтижесінде Ділмәр байқауына қатынасып, жүлделі 2-ші орынды ұтып алды. Ол біз үшін үлкен қуаныш болды. Араға көп ұзамай, былтыр 2025 жылы қадірменді қонақтар, оқушылар мен ұстаздар. Республикалық іші алтын сырты күміс байқауында Абай желілік мектептерінің құрамында ұлттық Абай атындағы мектептің жоба жетекші Жарқын Сәленұлының оқушыларымен сөз додасына түскен менің оқушыларым Айым мен Аяна бағымызды, бабымызды сайлау мақсатында келіп қалған жайымыз бар. Таң қалдырып 1-ші орынға қол жеткізді. Ол біз үшін көптен күткен қуаныш еді. Ділмәр, іші алтын сырты күміс, Ақберен, Жарқын болашақ сынды сөз көкпарларына дайындайтын республикалық байқауларға оқушылар дайындай жүріп, біздің мектебімізде 8-ден астам мұғалім 20-ның үстіндегі оқушыны республикалық байқаулардың жүлдегері етті. Біздің бүгінгі қойған мақсатымыз осы төл өнер шешендік сөзге оқушылардың тосылмай топта сөйлей алуын және олардың ойының дәлелді нақты болуына көңіл бөлуін қамтамасыз ету. 90 ауыз сөздің тобықтай түйінін 3 ауыз сөзге сыйғызған біздің бабаларымыздың майдан қыл суырғандай шешен сөйлегендігін біздер білеміз. Біздің ата-бабаларымыз Күлтөбе мен Мәнтөбенің басында талай елдің, жердің мәселесін, жесірдің мәселесін шешіп, даусыз, дамайсыз ел тентектерін тыйып ұстаған. Біздің бүгінгі ұрпақта сөздің мәйегін түсінетін саналы ұрпақ болғанын қалаймыз. Сондықтан да осы бағыттағы сөз мәйегін түсінетін, сөздің мағызын түсінетін, шешімді ой пікір айта алатын көшбасшы тұлғаларды дайындауды тоқтатпаймыз деп айта аламыз.